аты жоқ тамақ жасап көрейін дедім маған ол үшін сирақ керек болды базардан осындай сирақтар сатып алдым бұл деген сиырдың аяғы одан кейін андай сүйекті просто ала салдым келесі тамаққа деп мынау құйымшақ бұл сиырдың құйрығы бұны да бөлек сатады базарда барлығын алып жуып тазалап мынау горохты алып алған одан кейін сирақтарды бір қайнатып көбіктерін алып алдым піс қазанымды алып біраз болды ма жуып тазалап дайындап алдымдағыда кейін картошка мартошкаларымды ашып бәрін дайындап қойдым сирақты қазанның астына салдым одан кейін бәрін дайындап еттерді салдым олар жақсылап тұзда жердім примерно кейін үстіне пиязды салып сәбіз картошка барлығын салып мынау нохатты жақсылап жуып жібітіп алған тұғымн оларды салдым чеснок помидор болгар бұрышы одан кейін қара анандай бұрыш бар ғой бүтін бүтін соларды да осы жерге салдым тұздап болғаннан кейін оливковый май и бір бокал таза фильтрдің суын құйдым да бұны жауып қазанға то отқа қою керек жақсылап бір қайнағаннан кейін асын жай қойып 35 минут осылай бұқтырдым ашамай алмай күйеуіме айтқан едім ол ашып берді кішкене атып кете ма деп қорқып едік жоқ атылған жоқ бәрі нормально сөйтіп қарасаңыз бәрі 35 бес минуттың ішінде езіліп кеткен ғой мә он минутқа қою керек пе деп ойландым да қараңыздар өте керемет күшті коллагенный витаминный тамақ болды әсіресе ер азаматтарға ұнайтын тамақ барлығы қуана қуана жеп қойды